Kazak kinosunun maytalmanı ataktı rejissör, senarist jerlesimiz Ayağan Kuandıgılı Şajınbayev közü tırı bolsa bıyıl 70 jaska tolar edi. Osıqan oray Esil Audanda ornalaskan Ayağan Şajınbayev atındağı nömürü 3-cü Yavlinka Orta Mektebinde Alaştın Ayağanı atı eski alu keş ötti. Merekelik şarağa rejissördün tuğan tuıstarı men jaqındar qatıstı. Ayağan Қуандығұлы Шажымбаев 1952 жылы 25 қарашада Есіл ауданы Қаратал ауылында дүниеге келген. Кинорежиссер 1972 жылдан 1974 жылға дейін Алматы қаласында еңбек етіп, Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының 2 жылдық актерлік студиясында актерлері режиссер қызметін атқарды. Ayağan Қуандығұлы 1978 жылы алғаш рет өзін актер ретінде Қазақ фильм киностудиясы шығарған Транссібір экспресі фильмінде сынап көріп көрермен ықыласына бөленген еді. 70 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралар Есіл ауданының әкімшілігінің көмегімен осы мектебімізде Алматыдан достарын қарсы алып, бірге жұмыс істеген әріптестерін қарсы алып, сыныптастарын мектепте бірге оқыған осында қарсы алып отырмыз, осындай мейрам өткізіп отырмыз. Қол ұшын берген азаматтарға барлығына рахмет айтқым келеді. Тек қана жақсылықта еліміз тиш, жақсы жүре берейік. Адамгершілігі мол, сөзді түсінетін адам болды. Иә. Ол кезде сабағы да жақсы болды. Жан жақты белсенді мына қоғамдық жұмыстарға белсенді араласты. Сондай азамат болды енді. Сол интернатты бітіргеннен кейін жоғары деңгейге көтерілді ғой енді міне. Амашылық болып, жақсылық болып, туған туыстары бар, тағы басқалар. Соларды Алматы қаласында сол режиссерге оқуға түсті. Әнәрі оқуға түсті, сол оқуды бітіргеннен кейін де кездесіп тұрдық. Әр уақытты еске аламыз енді. Кеш Аяған Шажымбаевтың 70 жылдығына арналған жасөспірімдер арасындағы қазақша күрестен ұйымдастырылған турнирден басталды. Жарысқа облысымыздың 150-ден тарта балуаны қатысып, 2008-2010 жылы туылған жеткіншектер өнер көрсетті. Жарыстың шымылдығын 32 салмақ дәрежесіндегі балуандар ашты. Мен қазақ күресі 5-6 ай бұрын бастадым қатысуға. Кездесу жақсы өтті. Ұнады қалай мен қазір көрестім. Содан соң қонақтар мектепте орналасқан Аяған Шажымбаевтың мұражайына барды. Мұражайда кинорежиссердің өмір жолынан сыр шертетін құнды деректер мен заттарын көруге болады. Айта кетейік, мұражай 2012 жылы Аяған Шажымбаевтың 60 жылдық мерейтойына орай аудан әкімінің қолдауымен ашылған. Аяғанның балалық шағынан бастап, оқыған мектептері, орталық мектепті және қалалық Петропавл қаласындағы мектепте оқыған түгелдей суреттері бар. Және онымен бірге оқыған студенттік кезінде деге алғашқы кинематографияға кірген мезеттері және соңғы жанұясымен және болған жоғары жақтағы және оның ішінде негізгі кинофильмдері Алжир, Жансебі фильмдерінің үзінділері барлық мұражайда бізде қазіргі кездерде орын алуда. Іс-шара барысында жазушы Жүсіпбек Қорғасбек әңгімесінің желісі бойынша 1991 жылы түсірілген Жансебіл драмалық фильмінің үзіндісі сахнада көрсетілді. Бұл жерлесіміз Аяған Шажымбаевтың драмалық көркем фильмдерінің бірі болатын. Езіп тастайын ба? Атанда білет. Енді өкінші көрей міне Аяған ағамыз өмірі қысқа болды. 42 жас ғұмыр сүрді, бірақ артына өшпестей өзім ұлтына, өзім халқына өшпестей үлкен еңбектерін қалдырып кетті. Әрине ол кісінің көзі тірісі болғанда талай жақсы дүниелер, талай қазақтың туындыларын, киноларын ол жарық дүниеге әкелдері, ол сөзсіз солай болатын еді. Іс-шара соңында Аяған Шажымбаевты еске алу тақырыбында қонақтармен ашық алан аясында сұхбат жүргізілді. Сұхбат барысында кинорежиссердің басынан өткен қызықты оқиғалармен жүріп өткен жолы жайлы айтылды. Алдияр Жылқайдаров, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.